Татарстан Яңа ғасыр телеканалында яңа 2018 йылда таяну нуқтасы тапшыруы үз эшен башлап жибере. Студияда Венера Аитова. Исәнмесез. Хайырлы кеш, мөхтәрәм қонақлар. Алда яңғыраған фикергә қарашығызны түймәләр ошада жеткерә аласыз. Қызылға басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлық нейтралитет белгісі. Яллар тамам. 10 күнлік ашау марафонын, марафоннан біз енді қазір күнделік тұрмышқа қайтабыз ертегеден. Һәм бүгіннен спорт белән шөгыльләнә башлыйм. Бүгіннен ябуға башлыйм диючеләр саны бермә-бер шушы көннәрдә арта. Менә Әсхәт, сезгә күп киләләрме шушы көннәрдә ябыгырга, кинәт кенә ябыгырга теләгән кешеләр? Ну, білесізме, ябығырға тілеушілер бек көп, шынки ұжы бетінде біздің кенше күн ял еттік, шыңа көре көбісе ялдан қайта, түрлі-түрлі елдерден кімдір идея ял еткен, шыңа көре, ну, менің білен шығырләнішілер, в основном, күтіп тұрмадылар бұл қашан келерге екен. Алардың өзінің графиклары бар, өздерінің уақыты бар, шыңа көре, 2 январдан соң ұжы шығырләне башладылар. Шыңа көре, айтасым келе, кім яратып ішлі, өз ішін шыңа көре ерілер. Мұнса омылашылам, Нәлелі, сен нешенші числодан енді ері башладың спорт залға? Мен ікісінден ұжы, ікісінден. Біресел ертірек шекілі тұйыла ие. Онды ікішілер де бар екен, әмі біздің қараушылар көпшілік онды түгіл. Міне бұл қызғанышқа ма, ең қорама, ең қорама. Сөлбәт, сөлбәт, қарашым. Мен өзейім білен тұрам, мен қаркірем, шолық ол физкультура әзімі көпмі. Шынлыққа келгенде енді дұрыс соңғы 2 ел ішінде, ең соңғы 1 ел ішінде спортзалға барғаным жоқ. Абонемент бітті. Дұрысыңын айткенде, мен аның қызығып ерейдірейім мұншасына дайынды. Анда мен спортзалға мәселі. Қазір мұнша жеткірген шкерек болмады. Қазір мұнша өзім жеткірдім. Қазір өзімде мұнша бар, шоңа көре, өзімдері бар бетінде мұнша, нәрсеге бар ерім деп, аңсында ойлайсың. Аннары оқшада біразғына қызғанышырақ. Мені аңсы да бар. Дұрысын айтым әлі. Фитнес-центрге еру үшін бік көп ақша керек ме? Персональный шығырләнсәң, тренер бөлін, да, е, ол уақытында керек. Өзің біліп, өзің шығырләнсәң, ол тұра акциялар бойынша бүгін сікенде 6 мін. Бір елінің, анда мұншасы да бар, бұтасы бар. Әмі, мұнда да шындай проблема келіп туа. Көп кіші біт үздіктен шығырләне башлы. Әмі, бұ не дәрежеде мүмкін? Мәселен, бүгіннен ябуға башларға тілеген кішілер үшін, не дәрежеде құрқыныш өзіне гіне шығырләне башларға? Шыл яғы да бар? Бұл сұрау бек актуал, шынки көп кіші біздің фитнес-центрларға келіп кіргеш, тренажерларын көргеш, мұның нәрсесі бар, мен өзімді шығырланам дейіп, шығырлана башылдар. Көбісінше біздің травмалар, дұрыс ішләмәуілер, хәм енді ол бүтін органдарын дұрыс ішләмәуілерін кетіріп шыға. Ондан саң, білесің мә, ол кіші бір айдан саң юғала, шынки аның мұнан ауырта, тігіннен ауырта, сүйекләрі сызылы башылы, ол дұрыс шығырланмәгеннен. Аңнап, аңнап, яратып. Хәм әйтірге керек, бұл бет көпшілік, нәшуші күндерді көпләп шығырләне башылар, көпләп шығырләнерге тілейлер. Хәм статистик мағлуматларға қорағанда, соңғы 2 елда спорт бәл шығырләнушілер саны Россияда 15%-қа үскен. 2015 елда 61% шығырләнген болса, қазір 76%-ға қадар мұна жеткенлер. Марат әфенді, мұна не дәрежеде, кім контролді тұташушы біздің фитнес-клубларының үсуін, кімде болса біздің орган бар ма мұна шушы тілеушілер ықтияж бар екен, оларға қынағатлендірілік заллар да, биналар да бұлырға тиеш бет. Бар ма шында орган? Йоқ, Венера, бұл сіз әйткен цифрлар дұрыс түгіл. Бірістуғыр? Бұл бәлкі мәктеп балары оқушылары бойыншадыр. Шынки біздің мұны бүтін халық найтсен, население Россияда бүгін әзгіне 30%-тан артық шығырләне. Көп регионлардың бірсі Татарстан, онда 41%. Бұл үйін көп регионлардың бірсі. Әмі келішмей мүмкін түгіл, сұңғы уақытта шыңды тенденция көбірек шығырләне. Ол 2-3-4 шыннан да артты. Шолсанда мені мәктеп бағалары, студенттар арасында мені сіз еткен цифрларға... Бұл үшіна, ешлер арасында бұл кескін рәуіште, популярләшті, әні дәрежеде мені фитнес-клублар әздір. Бұл бітшінен да бек зұр проблема. Кім мұны контролді тұта? Контролді тұту. Біріншіден біздің спорт органлары бар бүтін регионларда, хәм бүтін районларда, оларының өзлерінің статистик формалары бар, олар көзетіп тұра, хәм бүтін фитнес өзекләрі оларға отчет беріп тұра, өзлерінің іштері бойынша. Олар ол отчетті нешік язалар, дұрысын мүмі,
әлә бүтән саннарма, ансын да аларның исемінә тұра. Шоңа күрә, бу саннар ил күләмендә, республика күләмендә кушылып, менә без шул цифрларны алабыз. Әлбәттә, контроль җитеп бетми, ансы да бар. Чөнки ул спорт органнарының вәкилләре, теге хезмәтчеләре күп түгел. Фитнес үзәкләре синечкә каршы артып бара бүгенгә. Шуңа күрә бу юнәлештә эш алынып бара. Чөнки аларның эшләренә карата төрле сораулар туа. Менә коллега әйткәнчә, анда травмалар да, башкалар да була. Шуңа әйберләр була. Ул контрольне теге ныграк итергә кирәк. Менімше, бірдінде контроль юк. Фитнес-индустрия, бүгін секенде, бірдінде контроль юк. Сізге информация, видимо, дұрыс келіп жетмейшін ке, мен өземіш уже 30 йыл фитнес-индустрияда. Айтасым келі, күн сайын фитнес-центрлар бізден Қазанда, особенно артқаннан арта бара. Халық жила, модыға кірді, хәрбір кіші өзінің сәлеметлігі тұрында өлі, но... Біздің жетмей, катастрофически жетмей фитнес-индустрияда фитнес-тренерлар. Қазір күнде, мұна кімгенің көрмейсен фитнес-тренер болып ішілі шәк. Аның, соответственно, образованиесі да ек, аның практикасы да ек, аның үзе регалиесі да ек. Менімше фитнес-тренер боларақ, біз бетінде больницалара кіргенде көрсәк кішіні ақалатта, біз өлдейбіз, ол біздің құдай қалып бізге болуша, біздің сәлеметлімізді тірілді деп, кішілер тоже келе фитнес-индустриялара, келе өкірі тренер, арқасына язған тренер деп, инструктор дегәш, ол өлдей, ол бітінсін біле, ол қадыр көрсәкті аңылата. Но қызғанышқа қаршы аңды көрі. Ал, ней дәрежеде сізінің оқу ертіш үші проблемыны қал етті? Мұның тұрында ойланғаныңыз бар ма? Бар ма сізді шындай мақсус білгішіліклер? Біз бұл проблеманы ойлауға әлі кіріштік кіне, шынки фитнес үлкесі ол спорт түрі түгіл, ол шығылану юнәліші кіне, шоңа күрі бізді фитнес бойынша білгішілер әзірлемейдер қазір өкінде. Но ол тұрда біз ұлы башладық, шынки тәләп бар, сұраушылар бар, біз ұқырға кірірдік, келешекті фитнес тренер болу үшін деп. Кім үшлейсің алыса онда, шыннан да? Бізді кімінай ек, есі честно айткенде, бұғалтырларда, юристларда, трактористар, комбайнерларда. Мінәсі, маңме. Да, потому что нешек қадыр молда, нешек бүгін сікінде. Вот фитнес-центр, ол ашылды фитнес-центр, аларға керек тренерлар. Интернеттан управляйшылар, интернеттан... Үзлері матуррақ болған кішілеріні жиялар, үзлерінің гәудәсі яқшы болған. Интернеттан табалар бір чемпион России, бір знаменитый Анна Чакралар ішкенге, как семинары, ол келе де, ол ақшасын жиып кете де, ішінде якобы сертификат өткере бұл ішшілерге. Ішкен ішінде айтасым келе, нешек кішіні үйретіп, нешек аңлатып, ішкен ішінде тренер есімі, вообще, шо есім беріп бола, шоның мен... Мені ретірген залда тоже мені тренерлер шолай дебетелер. Сенің бүтіндерсе бар сенде, бойсының бар, қияфетің бар, әйді бізге келіп тренер болып үшілей бошыла дебетелер. Мен нешек алай үшілей бошылайым. Мен кішінің дегеуді тізілішін білмейм, анатомияны білмейм. Менің специальный образованием юқ. Сенде тәжірибе бар, Лейля? Мені өнерішке ұқымаған. Тәжірибе бар, практика. Мен өзімнің тәнімінді тұйып, өзім үшілейм. Залда 4 ел тренерға менім рәжағат керім ек, шүнкі ол бек қибат рахатлік деп өлем мен. Көп ме тұра ол, мәселен, тренерге Қазір шулай келіп шыға, құрматлы қонақлар, сіздің айтып өз бойынша, оман фитнес өзеклерді бір профессионал да юқ көбі келіп шыға. Юқ, енді профессионалар бар. Міне, біздің олда бұшыштыра, біздің қоршыда. Білген ішілегенлер бар, тоже бар. Вастаным алып, ненде проблемар тұрында мен сөз алып барам. Білген кадрлар тұрында сөз бар. Кадрлар, әйе. Міне, не дәрежеде біздің бетінде бүгіннен шыннан да өзілерін формуға кетіргетілеушілер бек көп, әлі өбірме бір қазір тағын орташақ. Не дәрежеде дұрыс өзінің сәлеметлігіні мінәшуші тренерларға тапшыру. Олар бет әлі мұнда шығылының әтугіл, мұнда тұқлануны да өз үстіне олалар. Шулай бет? Нәрседен башыларға? Біріншеден айтасы келі қазіргі уақытта фитнеста травма алушылар көбейе бара. Бәлкі коллега еткенше, тренерлар бір-екі атнай, бәлкі бір айғана иреніп, өз ішлерін, өз шығылленарын дұрыс алып бармайлар. Шуған көрі көп кішілер травма білен баңызларға әлігелер, аннары енді мұрашылар шул пациентларыны
реабилитацияға ішлетерге жібереләр. Қазіргі уақытта... Ал нинде болса гарантиялар бар ма? Әйтек шунда травмаласың екен? Договорда кіші келгенде абонемент алғанда договорда юк анды статьясы, анды пункты юк, что если, например, ул травму ала қалса, кімдер ответственности алатыған... Өзісіне өзі жауаплығы. Анды әйберлі юк. Өзі жауаплығы ала. Мен барсаң да ризады. Алмасын ол анды жауаплық. Ол берсін, тек условия қойсын, фитнес өзегіне сізменға шынды гарантия берегіз, шынды тренерлар берегіз. Алар аны талап етмей, хәм фитнес зәкілері, әне шол оқша алық деп, прибіл алық деп, алар олай бірге бек жеңіл қарайлар. Шуңар көрімне коллега еткенше, анда білгішілер, специалистар жетмей, хәм көп шақта әзірлемеген, хәм үйренмеген күшілеріні алар. Ол әлбетті шол фитнес өзәклерінің жетекшілері, яки хожаларының жауаплығы. Біз өтміне тіге больницада дебетік главврач тілесекімді алмай шынды орамнан. Сен оқол ясы білсен, сен врач болып үшлесін деп. Анда автобусға отыртмай, рөлді отыра білгеш, мінайды автобуста ерттеп. Фитнес өзәклерінде қызғанша қаршы, андай әйбірлер әлі үшірі. Нәнешік әлігі проблеміні қал етіп бұла? Мұның тұрында біз рекламадан сұн сүләшу, біз нөдеуам етіріміз, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тайану нұқтасы тапшыру. Біз дәуам етеміз. Міне, Марат абай, рекламаға қадар нәсілеша башлады, шынды зұр проблемы. Мұнда біт, шул қадар көп кішілер қазір фитнес біле шығылына. Бұл шыннан да мейнстрим, бұл мода, бұл тренд шынды емі. Міне, біздің Зүлфет кін әліге трендта түгіл, аның башқа мода. Міне, нешік мұны контролға алырға тілеген кіші де ек мұмын? Біршінен әйтек, бұл бік сенішілі әйбіреме кіші міне шыл фитнес біле шығылына түлөпшілер арту, біздің сенілерге тиеш, хәм біз маңғал әзір болара тиеш. Әмі ләкен көп мүдір еліліг, мүні 90-шы елларда тігі бизнесқа контролінің кеметік деп, бүтін лицензияларына, шондай бірлеріні бітіріп, бұл сферада әне шол лицензиясыз, контролсіз көпке қолды. Шоған көрі анда мүні білімсіз, анда тігі көп үйренмеген, әзір болмаған кішілер келі. Әлбетті, енді мен айткенше, ұқы ұртарында да аңды білгішілерін әлі әзірләмейлерейді, қазір әзірлігіне башадылар. Әлбетті, ол талапларыны күшейтірге керек, арттырға керек, қам аңды әзір болған бүгін қалық арасында, ешлер арасында бейіректі бұл шынды зұр моды болып кеткеш, маңғар көбірек ектібар да керек, қам яңға ненді шартлар да, хәм шаралар да үштіра керек. Шоған көрі шошы юнәлішті қазір үш алының бара, мұны білгішілер әзірлене, контроль тігі вапрослары күшейе. Шоған көрі нендедір уақыт ұзғаш, әлбетті бұл өзінің тәртібіне кірілді мүлімен. Кірір, бізді амаға шанып қолағыз, бізді қарап ұтырышы тамашайшылар бүгін ұлиялылар. Аха, бұлай да борасым келмейді. Шыннан да Зүлфет кібік кіне қуар кірер мүнді, мені спорт керек түгіл. Бұлай да қай біреулер әйтелер бетенді. Менің ұзақ ешауымның сірі спортлы шығылдың сағат 7-де, 8-ші артыда баланы садикқа елтіп қалдырасың да бақшада, кетесің спорт залына, әймі? Бірер сағат шығылынып шығасың, ұшын дере әқет, күні бойына сеңа энергия бері ол. Әне тұқтадың? Шау бересің ке? Ақша біткен әтіп. Кредит тұлым. Кредит тұлымсың. Әуізліктен шығылынасың келмей. Мұнша тұ бік көп пыжылой ештай кішілерінің шыр отырға бұла. Пенсия ешіндегі әбейлер, бабайлар, ерелермен шуларына қорайсың, шотланасың. Нешік оқышасында тобалар. Ләлі, үзіңіз сүйлелі, мұна сен нешік шығырләне башладың, хәм нешін үзіңіне шығырләне башладың ұзақ шушы формаға келдің? Мен бұла топқаннан соң, үзімнің ғауданы ретке кетірем деп спортзалға келдім де,
менің үшін ол нендер бір еңалық еді. Меңа бек ұшады, мауығып кеттім. Менің дусларым, қызметтешілерім нәтижені көре бошадылар. Шулай ек сұрау бере бошадылар. Енді лейлі, сен әйді тренер боласын келмей ме, тренер боласын келмей ме, менің де айттым, нешік мен дилетантлықны мен ғымымен еуратмайым. Бір сферді да. Сенің мақсыз білімің еу екен, зан сен онда тығылма. Мен шулай деп, бүтінісіне шулай деп жауап берем. Әмі өзіңе сен өзің шүгілләнерге? Өзім шүгілләне, мен өзімді өзім тұйам. Өзіме өзім мен жауап берем. Әкшіге жауап берер үшін ол бит... Ансан ұлашыла лейлі, әмі бізді қорау шығар мәселен, қар бір сөйлерген кет. Мен де бит өзімді тұйам дейірген мүмкін. Мұна меға жетті, ауыр бола башылады мәселен. Бізді мұна фитнес тренер еткенше, бір ойға жетірге мүмкін. Мен де өзімді тұйам, мен қазір фитнес абонемент оламда барып үйрем дей өшелер бек көп. Ол жете 2 отынаға, 3 отынаға, менің шында дусларым бар, іптеш қызларым. Әйдейінде мені өзім білен залға ол енді, әйдейінде ол енді деп, менің оларға да риза. Нек деп етем, өзің ішіңде болырға тиеш мүмін, мұнда болырға тиеш, мұшта. Тілек. Қайр бір нәрсенің теориясы болған көбік, қайр бір спорт түрінде теориясы методикасы бар. Қызғаныш, қазіргі күнде фитнесінің теориясы ға методикасы ішленілмеген. Ғымымен ол ішленілмеген, шүнке ол яңай өнәрсі. Ол ішленілмеген мәлі, біз аны білмейбіз ғын әмі? Ол әлі ішленілмеген теория боларақ, үзілікілі бір теория юқанды. Шоңа көре аны әлі білуші білгішілер де, ғалимлер де юқ. Алар болмағаш әзірләуші кішілер де юқ. Педагоглар, мәселен, біздің академияда пақанды педагоглар юқ. Мәселенларға кіршіп бізгіне. Юқ, ондай теория, методикалар бар деп айтыра керек, әмі шетелде. Шетелде, мен шол. Бізде жоқ. Бізге мұғдасы қойтты. Біз аны білін қолдана алмаймыз әлі, қолданмаймыз. Шынки фитнес деген әйберлер шетелде енді көптен тұрмышқа кіріп, қалған біле шығылдені, анда 20-30-40 ел енді. Бізде әлі ол біне кірігіне басады. 15 жыл әлік фитнестің нәрсе екенін терминологиясын біздің семинарда қалыққа төгіл спорт мәктәпләрі директорларына аңлаталар емін. Нәк 15 жылылы кінәбейт әлі ол термин. Әйінді мұны әйткенше қолғанларын әлі уақыт. Әлі шығылын шығылынгенде, мәселен, аны білен гіл шығылынар керек. Бір шығылынар башласаң. Бір тұқтадың мұ? Бұл да, біт допинг шекілі мен. Кетті, мұна, тегі үрген уақытта көкіретлерің ұл шағайым, прайс қанбашқа қанбашқа. Бейтікшілары. Әйі, олар, қар күн деп атнасына бір 3 тапқыр, 2 тапқыр шығырленсен. Мұна, тоқтадың мұ, бір ай, 2 ай, бұл да асылына да жөп дәрі. Нағының екінші яғы да бар, мұнда біт әлі шығырлен Ну, бірінші мәртебе кішінің генетикасын антыран, индия формасы келуге. Генетикадан ол Құдайдан берілген әйбер, ана өзгертіп те болмай, нешелеп те кімдер бола, таза кімдер, юан бола, нешке не бола. Ашау, екінші рөліне өзі біздің ашау, ашаудан тұра. Әйтек мұна біздің бетінде қазір еңайыл бәйрәмләрі тамам, мұна бүгінен шығылына башларға тілеген кішілер үшін, әтті шынды кенешілер берелер, мұна бәйрәмләр ошап бітірдігіз, сразу шығылына башларға керек ме кенеттен ғына? Әміне бір-екі үш күн күтірге керек деп әйтелер. Ашау дегенде сіз нешік примерін ашау? Кіші біт ашай өзіне кірген кәдер? Ошамай башлай мәсілен, қам шығырлене башлай, ол бет шылай болады әдетті. Фитнесіне шығырленгенде ашырға тұрыш керек бейт, нешеген ашамай шай болмай. Әмәдір рөз тұқланырға керек. Мұнда фанатизм болырға түшті. Біздің қалық нешек, яңа елға біз тігі әзірледік бейт салатлар. Бір шилек зимни салат әзірледік бізе емі? Қолдырып болмай. Оны бейт ашап бітіреге керек мұна. Ана ашап бітіріп бұла, фитнесмен шығырланып, шығырланып қайтқаш ашап бітіріп бұла. Шоған көре, біз фанатизмі, анда оларға түшті күлін, шоны ашайым, шоны ашамайым. Біз бейт шығырланып, өзі бізді сәлеметлік үшін, біз бейт соревнованияның әзірлейміз. Әгер, например, мұнда соревнования әзірленсек, да, мұны ашарға, мұны ашарғамайды. Соревнованияның түрінде Бұл күнден ұқшынды тез жаштыға тұрғана мен экстатары мен протеиндар білден өзін бәйдел, ол бек зор зиянға кеттірі. Шынки организм бұл керекті мен экстатарыны өнде оқсымлардан алдырға тегіш оқсымлар болар, ұзық мен кірі. Әгер де организмның ниндер функциясын біз жеңеләштіреміз екен, аның бұл функциясы юққа шыға башқа екінді. Бұл үнді заместительный терапия деп аталан кендіреген бұл протеиндарға бейіп қалмаса дағын, әмәділекен ашқазаны, ішек ауруларының қойсы уақытта бұлып шығылары дағын, оларының жұшы нагрузкаларының өзгерті оқасында кеп шағырған кейін.
Әлбәттә, туклану начар булган килеш, күп шөгыльләнеп, дөрес шөгыльләнеп кенә яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп булмый дип әйтәләр. Әйе, мин Әсхәт менә әйтәм инде, туклану икенче урында дип. Минемчә, мин, конечно, сезнең кебек профессионал түгел, туклану икенче урында түгел, беренче урында. Әгәр дә син үзеңнең генетика кешенең. Генетика дөрес шул. Ну, генетика начар булган кешеләр бит тоже дөрес тукланып, шул ук вакытта дөрес шөгыльләнеп фитнес белән күрсәтәләр результатлар. Гади генә әйткәндә, әгәр дә син йөгерәсең икән, һәм син китаптан укыдың да, мәсәлән, 5 километр йөгерергә дип әйтәм, ничәдер минут эчендә. Соң әгәр дә син 2 километрны йөгергәч, синең йөрәгең сикерә икән, шапмыйсың инде үзеңнән тора. Әгәр ул булмый бит инде анда. Әзрәк ошарга. Соң тренер кирәк, менә. Әйе, Марат. Кемдер ябыгырга тели, кемдер форманы нитергә тели, кемдер... Гомән сәләмәт яшәү рәвешен алып барырга тели. Сәләмәт яшәү рәвешен. Шуңа күрә ул төрле. Дөрес, без күп чакта фитнесны, менә спортзалда физик нагрузка белән шөгыльләнү дип аңлатабыз үзебезгә. Дөресен әйткәндә, фитнес ул шушы здоровый образ жизни, сәләмәт яшәү рәвеше дип аңлатырга кирәк. Монда физик нагрузкаларда, монда туклану, ашау мәсьәләләрдә һәм медицина яктан менә карау барсы бергә комплекста кара кирәк. Аның берәрсе җитештерелмәсә, калганнары зыян китерү бар. Шуңа күрә менә фитнесны шулай комплекста карасак, алар шул баланс нитеп ясап кешегә файда китерә. Әмма ләкин бүгенге көндә әле без менә бөтен җирдә шундый комплекс алып бару бездә авыр, беренче чираттан халык аны белми, халыкны өйрәтергә кирәк, халыкны күнектерергә кирәк, әнә шундый фикергә. Минемчә, шушы юнәлештә хәзер эш алынып бара. Телевидение аркылы да, халык үзе теге интернеттан карап, һәм мода шигеле түгел, шулай бит. Үзе өчен, беренче чиратта үзе өчен. Бу, гомумән, үзен яхшы хис итер өчен, зап яшәү. Аңлый башлый. Экономик ягыннан да, чөнки теге сәламәт булса, әйбәт эшләсә, укыса, аңар файдасы күбрәк, авырып, менә аптекаларга, больницаларга, больничнарга акчасы чыкса. Сәламәттән дә, сәламәт сыр заманын, мәсәлән, утренне гимнастикалар менә телевизордан иртә белән, ул бит совет заманында бөтен кеше, әйе, бөтен кеше спорт белән шөгыльләнәдер. Бар иде турник, шоңгы, әйме, һәм башка менә шундый гимнастикалар. Алар урынына хәзер шит илдән килгән шул фитнес кереп бара. Менә ял көннәре була. Ие. Борки да чыгалар. Ие, Зөлфия, тилеген кешегә барырга теләсәң, андый җирләр җитәр. Телевизордан күрәсем килә минем иртәнге гимнастиканы. Зеленый фитнес дип әйтә. Әйдәгез әле безнең вакытыбыз аз калып бара. Бүгеннән менә шушы сәламәт яшәү рәвешен алып барырга теләгән кешеләр өчен әйтик, менә 3-4 адым нәрсәдән башларга кирәк, нәрсәне киңәш итәсез? Иртә белән торып, сумкаларын, триколарын, кроссовкаларын жиып, спортзалга барырга кирәк беренчедән. Кемнеңдер бар шундый кешеләр, кемдер иртән шөгыльләнә, кемдер кичен шөгыльләнә. Кемдер эшли иртән кичкә, мин кайчан тренироваться итәм, мин кайчан шөгыльләнәм дип андый кешеләр дә бар. Теләгән кешенең вакыты табыла. Шуны әйтәсем килә. Сәламәт яшәү рәвеше алып баруда нәрсә тоя нуктасы булырга тиеш сезнеңчә? Теләгән кешегә вакыт кына табылмый. Мөмкинлек тә табыла, теге финанс ягыннан да. Чөнки теләгән кешегә үз урын үзе турында уйлаган кешегә аңар спортзалга бәлки барырга кирәк тә түгелдер. Урамга чык та, яшаңгы киеп, шаңгы да шап менә кыш көне, җәй көне кроссовки киеп йөгереп йөр, я футбол уйна, я әйбер күтәр. Ну, мөмкинлекләр бик күп. Шуңа күрә теләгән кешегә мөмкинлекләр табырга була, шулай бит. Теләк кирәк, һәр һәм үзеннең теге сила воли кирәк, менә торып преодоление үзеңне мәҗбүр итеп, менә бер-ике атна шөгыльләнсәң, аннары инде организм үзе тели башлый, үзе сорый, аннары китә ул әкренләп. Менә бүген безне караучы тамашачыларыбызга да шушы ихтияр кешеләрен җигеп, шушы сәламәт яшәү рәвеше юлына басуларын теләп калабыз. Исән сау булыгыз, саулашабыз.